Ақтауда еліміздің әскери теңіз күштеріне арналған жаңа казарма пайдалануға берілді. Аумағы 100 шаршы метр болатын нысанды қазақстандық мердігер 3 айда салып болды. Қажет болса, қосалқы ғимарат қосуға болады. Модульді казарма байланыс және инженерлік жерлермен жабдықталған. Жаңа ғимаратқа биыл күзде әскерге шақырылған 100 матрос орналасты. Әріптесім Талғат Ислам ол әңгімелейді. Рота, уйқыдан тұр, уйқыдан тұр, уйқыдан тұр. Таң сәріден кезекші команда берген бойда казармада қызу тірлік басталады. Ала жолақ жиделі жігіттер Орал, Павлодар, Өскемен, Тараздан әскерге шақыртылған. Соның бірі Даниял Мұрат, Алматы қаласының тумасы болашақ журналист, армияға өз еркімен келгенін айтады. Екінші курс академический алып, осы отан алдында борышымды өтеу үшін келіп тұрмын. Ақтау қаласын әдейі таңдадым. Теңізді көру үшін, корабльға түсу үшін, бағыма орай осы жаңа казармаға түсіп отырмын. Казарманың жағдайы жақсы, іші жылы, тамағы тоқ, бәрі жақсы. Отандық үлгідегі ғимарат әскери теңіз базасында орналасқан. Модульді нысанға қажеттілігіне қарай штаб, санитарлық тағы басқа блоктарды жалғап салуға болады. Матростар жаңа казармада алғашқы даярлық курсынан өтіп жатыр. Кейін олар әртекті кемелер дивизионы, десанттық шабуыл батальоны және коменданттық ротаға бөлінеді. Әскери теңіз күштеріне бірінші рет модульдік казарма салынды. Бұның құрылысы маусым айында басталды, 42-те аяқталды. Қазір бір ай бойы жас сарбаздар курсынан өтеді. Бір айдан кейін салтанатты түрде ант қабылдау рәсімі болады. Одан кейін олар нағыз теңізшілер қатарына кіреді. Келер жылы еліміздің әскери теңіз күштері тағы 6 модульді казармамен қамтамасыз етіледі. Олар Каспий жағалауында әскери сүңгуірлер дайындайтын оқу жаттығу кешені жанынан салынып жатыр. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Ақтау, Хабар 24.